Адалдықтар бәрі қиындықта көтерер. Осы өлеңнен үлгі алсын тыңдап отқан жамағат. Дос дегенде болмау керек ешқашанда жаман. Достық жақсылыққа әрқашанда жетелер. Адалдықтар бәрі қиындықта көтерер. Осы өлеңнен үлгі алсын тыңдап отқан жамағат. Дос дегенде болмау керек ешқашанда жаман. Достығымыз жүректегі бұзылмасын жолдастар. Осы өлең әрине достық шынға жол бастар. Бұл өлең жүректегі арналады достыққа. Өлең жаздық тыңдап көр, шын өмірден қосықпа. Бұл әрине жазылған оқиғаның желісімен, қылғаламды алдық қолға, шабыт бізге келісімен. Алтыңдандар тақырып нағыз достық жайында, жүрекпенен тыңдап отып батасындар уайымға. Екі бала бірге жүрген жастық шақта бесіктен, бірге шықты қол ұстасып алтын ұя есіктен. Осылайша бірге жүрді ажырамас әрдайым, біреуінің жүрегінде түртіп тұрған бар уайым. Тиын санап ақшасы жоқ қалтасында асып жатқан жолдас, соның бай баласы қалтасында тасып жатқан. Бірақ та бостар жүрді бір бөлкене бөлісіп, не істесе де жүрді олар бір жолменен келісіп. Бір күндері қыдырып бай баласы қалада, қызыменен қаңғырып қызық қуып далада. Бір парктың ішіне отыруға кіреді, жігітінің суы құзға балқып барады жүрегі. Бірге отырған сұлуын отырады аймалап, қастарына көш жолдары жетіп келді қайдана. Қыз алдына еркелеген бай баласы мақтанып, қару алды қолына іркілместен шаттанып. Атып салды екеуінде қанын шашып жайратып, түсінбеді қаруын ол білместікпен қайдатып. Өз қолымен естеген бай баласы түсінбей, көрінді оған екі өлік өңі емес түсіндей. Бірге жүрген есіне түсіп босы оның баяғы трубканы сол мезетте құлағына қояды. Салам достым, амансың ба, қалай сенің жағдайың? Бір білместік қылып қойдым, жүрегімде бар уайым. Сол оғаттан жерінде келші деп ол шақырды. Менің достым қолымнан екі адам атылды. Сенен басқа жолдас жоқ, шақыратын қасыма. Қазір менің жанымда ешкім жоқ деп бақырды. Түсініп дос болып жатқан жолдастағы жағдайды, келісі бол досымен мойын қалды бар жайды. Өткізді ол күндерін қара қапас түрмеде, таяқ жеді аямай бас жарылып іргеде. Бай баласы келіскен жолдасына келмеді, жағдай сұрап ешқашан көмегін де бермеді. Қиналады бейшара суық қапас түрмеде, кірпік қақпай көздері жұлдыз аққан түнде де. Өз-өзіне сенбеді, есін алып жан досын, жазылған ол тағдырдың зейі шығар бұл тосын. Қиналғаны соншалық қашып шығып түрмеден, бұл бейшара дәл осылай ентігіп бұрын көрмеген. Адал достық жақсылыққа әрқашанда жетелер. Адалдықтар бәрі қиындықта көтерер. Осы өлеңнен үлгі алсын тыңдап отқан жамағат. Дос дегенде болмау керек ешқашанда жаман. Адал достық жақсылыққа әрқашанда жетелер. Адалдықтар бәрі қиындықта көтерер. Осы өлеңнен үлгі алсын тыңдап отқан жамағат. Дос дегенде болмау керек ешқашанда жаман. Өкпе шөшіп ыңқылдап дос үйіне жүгірді, ақыл емес бастағы ашуына жүгінді. Жетегі ол асықты лақтырған сол досына, бай баласы істеген бейшараға осы ма? Тұнып қалған досына жүрек төгіп сұрағы, ашуменен ызамен есік қағып тұрады. Кербезденіп алдында есік ашып бір сұлу тұра қарап бетіне кім керек деп сұрады. Түсіндіріп мән жайды әлі жігіт болмады, кетер деп итеріп жіберткенді сомады. Жүрегіне езілген достық назын толғайды, сатып кеткен досы бар бәрінен де сол қайғы. Назын айт балаға барар жері болмайды, қайғырса да жүрегі көңіл оның солмайды. Сөйтіп жүріп ол жігіт паналап бір лашықты, қайғыға еш салынбай жаңа өмір ашыпты. Күннен күнге өтіп жатты қайталанып бітірлі, бір күндері қасына шал отырды іркіліп. Қолында бір чемодан, жігіт ұзақ қарады, чемоданды тастап бұл ұзақ кетіп барады. Бұл не болды қалдырған деп чемодан ашыпты, ақша толған ішінде үрей құты қашыпты. Сол күннен ақ ол жігіт түбегейлі өзгерді, ауыстырып келбетін жаңа өмірге асықты. Нағыз байлар кем одан, зәулім үйлер салдырып, өткен менен кеткенді бәрін артта қалдырып. Осылайша байлықпен өтіп жатты өмірі. Бір күндері үйіне кемпір келді қаңғырып, көріп кемпір бейнесін жігіт оны аяды. Қарау шығып үйіне сол ананы қояды, кім екенін түсінбей бұл байлықты сыйлаған деп түсінді ол жігіт, Алла берген сыймаған. Жолықтырып бір күні айдай сұлу ол жарын, дүркіретіп той жасап шақырады жан жағын. Сол тойына баяғы шақырады жолдасын, көріп менің жайымды ұяттан ол оңбасын. Осылайша тойлары өтіп жатты қызықты, тілік айтып барлығы тағып берді жүзікті. Досына да келеді күтіп тұрған бұл кезек, дос сөйлеудің алдында бір тамшы жас үзіпті. Сол баяғы досына көңіл неге толмады, сол оқиға жайында досы бұлай толғады. Есіңде ме сол күндер бірге жүріп бір күлген, байқалмайды досында сөздерінен іркілген. Достым менің түсінсең, достығымды сақтадым, орындадым парызды,
үмітіңді ақтадың, есіңде ме мен үшін отырғаның түрмеде, есіңде ме мен үшін таяқ жедің іргеде. Адал достық жақсылыққа әрқашанда жетелер, адал достар бірін-бірі қиындықта көтерер. Осы өлеңнен үлгі алсын тыңдап отқан жамағат, дос дегенде болмау керек ешқашанда жаманат. Адал достық жақсылыққа әрқашанда жетелер, адал достар бірін-бірі қиындықта көтерер. Осы өлеңнен үлгі алсын тыңдап отқан жамағат, дос дегенде болмау керек ешқашанда жаманат. Ашып шығып түрмеден үй алдына келгенсің, есік ашқан сол кезде менің жарым көргенсің. Сені іздеп жүргенін достым неге білмедің, сол себепті үйіме сен бауырым кірмедің. Отырғанмын сол кезде полицеймен сөйлесіп, үйім толған қызылдар, түсінсеңші ой кесіп. Сол себепті қайтарды жарым шығып бетіңді, дұрыс түсін досым деп жыла бұған өтінді. Қиналдың сен әрине, паналадың ла, ақша таппай нанға да қарныңды ашыпты. Сол бір күні сен үшін өз әкемді жібердім, достық шіпті мендегі, айтты достым өзеркім. Қараушы боп сендегі үйде жүрген паналы жалғыз анам бар еді, қидым оны сағана. Жолықтырып үйленген қасындағы сүйгенің, жалғыз ғана бауырым қарындасым біл мені. Осылайша екі дос жылап тұрып толғапты, бұл өмірде олардың достық гүлі солмапты. Бар байлығын аямай жан досына сыйлаған, екеуінде бар сірә қандай сезім мол бақты. Үлгі болар бұл оқиға болып өткен біздерге, тірек қылып жеткізген шын көңілмен сіздерге. Қазик және Купо немси жүрегіммен жырлаған, алғысымыз сіздерге. Дана хал тыңдарман. Адал достық жақсылыққа әрқашанда жетелер, адал достар бірін-бірі қиындықта көтерер. Осы өлеңнен үлгі алсын тыңдап отқан жамағат, дос дегенде болмау керек ешқашанда жаманат. Адал достық жақсылыққа әрқашанда жетелер, адал достар бірін-бірі қиындықта көтерер. Осы өлеңнен үлгі алсын тыңдап отқан жамағат, дос дегенде болмау керек ешқашанда жаманат. Адал достық жақсылыққа әрқашанда жетелер, адал достар бірін-бірі қиындықта көтерер. Осы өлеңнен үлгі алсын тыңдап отқан жамағат, дос дегенде болмау керек ешқашанда жаманат. Адал достық жақсылыққа әрқашанда жетелер, адал достар бірін-бірі қиындықта көтерер. Осы өлеңнен үлгі алсын тыңдап отқан жамағат, дос дегенде болмау керек ешқашанда жаманат.